Қашықтықтан білім беруді жоспарлаудың тағы бір құрамдас бөлігі ол ұйымдастыру. Оқу материалын мұқият таңдағаннан кейін оқушылардың оларды қалай меңгеретінін айқындау қажет. Оқушылардың таңдалған материалдарының қайсысын өз бетінше меңгере алатынын, ал қайсысын мұғаліммен бірге қарастыратынын анықтау керек. Осыған сәйкес сабақты синхронды форматта өткізу барысында қандай әдіс-тәсілдерді, оқу іс-әрекетін ұйымдастыру формаларын қолдануға болатынын шешеміз. Яғни, кейбір оқушыларға қолдау қажет болады, мұғалімнің қолдауы қажет болады. Яғни, ондай кезде мұғалім синхронды түрде өткізуіне болады. Немесе кейбір тапсырмалар жеңілдігіне, жаңағы күрделілігіне байланысты асинхронды түрде де өткізуге болатын кейбір сабақтар болады. Осыны шешіп алу керек ұйымдастыру кезеңінде. Және үшінші технологиялар. АКТ сервистер мен құралдарын таңдауда біз минимализм принципін ұстанамыз. Мүмкіндігінше анағұрлым аз ресурстарды пайдалануға, платформалар мен байланыс арналарында аз қолдануға тырысамыз. Оқуға арналған платформалар мен аккаунттардың көптігінен балалар да, ата-аналар да шатасады. Оларды таңдау барысын барынша оңтайландырыңыз, яғни оңайландырыңыз және азайтыңыз. Өзіңізге бұл сервис немесе құрал не үшін қолданылады деген сұрақ қойып отырыңыз. Әдетте құралдарды оқыту әдістемесіне сәйкес таңдау керек, бірақ керісінше емес екенін есте ұстаңыз. Құралдар таңдауда сабақтың мақсаттары мен мазмұнын басшылыққа аламыз. Яғни, бұл жерде минимализм принципін ұстанамыз деп отырған себебі, өткен оқу жылында ондай кедергілер болмады емес, бізде болды. Яғни, АКТ сервистерінің құралдарының көптігіне байланысты, осы платформалардың көптігіне байланысты, біз әртүрлі платформаларды бір мезетте ұсынып жатқан кезде ата-аналар тарапынан да, оқушы тарапынан да, тіпті ұстаздар тарапынан да көптеген түсініспеушіліктер болып жатты. Сондықтан біз нақты оқу мақсатына жетелейтін АКТ сервисінің біреуін ғана таңдап, сонымен ғана өткізуге тырысуымыз керек. Яғни, ата-ананы да, оқушыларды да шатастырудың бұл жерде қажеті жоқ. Сабақ мақсаттары мен қолайлы дәлелдер анықталғаннан кейін, сіз белгіленген мақсаттарға жету үшін оқушыларға ұсынылатын оқу мазмұнын таңдауыңыз керек. Оқыту түрі қандай болатынын ойластырыңыз. Синхронды және асинхронды, немесе тек асинхронды бола ма? Сабақтың құрылымы дәстүрлідегідей 3 бөлімге бөлінеді, бірақ сабақтың басталуы, қашықтан оқытуда былай бөлінеді екен, сабақтың басталуы, ұйымдастыру мәселелерін қамтиды. Яғни байланыста тексеру, дұрыс көріну және естілуі, ережелер туралы келісіп алу, микрофонды ажырату және қосу ережелері, экранды көрсету, сұрақ қою мүмкіндігі. Бұл сабақтың бір 10%-ын ғана құрауы керек. Екінші, сабақтың ең көлемді бөлігі болып табылатын негізгі бөлімі. Бұны біз сабақтың ортасы деп жүрміз, бұрынғы дәстүрлі сабақта. Белгіленген оқу мақсаттарына жету қарастырылады бұл бөлімде. Осы мақсатта мұғалім материалдарды түсіндіреді және экраннан көрсетеді. Оқушыларға тапсырмаларды орындатып, олардың өзара әрекеттестікте жұмыс істеуін қамтамасыз етеді. Мысалы, жұптық тапсырма беру мүмкін, топтық тапсырма, өзіндік тапсырма, немесе түрлі АКТ сервистерін пайдалану мүмкін. Бұл сабақтың 70%-ын қамтуы тиіс. Және сабақтың қорытынды бөлімі материалды бекітуді, немесе жинақтап қорыту мен рефлексияны қамтиды. Сіз интербелсенді сауалнама, немесе тест өткізе аласыз, бұл кезде орындалған тапсырмаларға түсініктеме бере аласыз. Бұл сабақтың 20%-ын қамтуы тиіс. Жалпы, қашықтан оқыту сабағын жоспарлау осындай кезеңдерді өткереді екен. Енді біз өткен жылғы оқу сабақтарына келетін болсақ, енді өз тәжірибеммен бөлісетін болсам, бізде біраз осы кеңестерді қарап отырсақ, кейбір кемшіліктер орын алғаны көрініп-ақ тұр. Енді былтырғы өткен сабағымды сіздерге қазір слайд түрінде ұсынбақшымын. Осы слайды тамашалап болғаннан кейін мен айтқан бағанағы кеңестердің қайсы бірі орындалып, қайсы бірі орындалмағанын жөнінде сіздердің ой бөліскендеріңізді мен қалар едім. Сіздерге тексеру мақсатында осы слайды қазір ұсынамын. Слайды тексеріп, бағанағы кеңестердің орындалу, орындалмауын маған айтып берсеңіздер деймін. Көңіл қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Сау болыңыздар.